ұлттық арнада. Бүгінгі тақырып махаббат туралы. Жүректі ел жүрететін нәзік әуендер. Музыкалық ертегілер. Көріністі айтып жатқан әндермен үйлестіре білгендеріңізге рахмет. Кімнің махаббат хикаясы төрешілер жүрегінен орын алды? Браво, маэстроның өзі орнатын қошемет көрсетті ғой саған. Жұлдызды жұптағы иммунитет қолданыла ма? Құтқарасыз ба, құтқармайсыздар ма? Алыңа шайыңды, майыңды, наныңды дайындық қой. Құлақ бізде болсын. Ұлттық арнада жұлдызды жұп шоуы. Ақ сандықты аштық, ішінен жұлдыз шаштық. Ең таңдаулы 11 жұп нағыз аламанға қосылды. Жұлдыздарға да, олардың жан күйерлеріне де сәттіліктеміз және кезекті шығарылымды бастаймыз. Шоудың басты музыкалық сүйемелдеуі Fusion Band! Fusion Band сүйемелдеп қолдаса, қазылар үштігі біздің жұлдызды жұптарды сынайды және бағалайды. Иә, дәл солай. Сахнадағы тыңдарманымен сабақ алған шәкірттің саны шамалас. Нағыз маман, тұрақты қазы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, профессор Толқын Забирова! Сахнаға шықса, тұла бойындағы 208 сүйек түгел қозғалатын, бидің бәрі менен қалған деп сенімен айталатын тұрақты төрешіміз Дастан Оразбеков. Және музыканың майталманы, композитор, ақын, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, профессор Төлеген Мұхамеджанов. Бүгін жұлдызды тағдырды шешетін үштік осы. Ал біз ережелерге сүйінетінімізді еске саламыз. Жұлдызды жұп шоуына танымал. Қазақ музыкасында өзіндік орны бар 13 музыкант шақырылды. Және жобаға қатысатын жұлдызды жұбын таңдау мүмкіндігі өздеріне берілді. Жұптар бір шоуда бақ сынап, нағыз мықтыны анықтайды. Бізге қарақылды қақ жаратын қазылар алқасы көмектеседі. Олар жұптарды мақтайды, сынайды және бағалайды. Қазылар алқасының әр мүшесінде жұптардың санына сәйкес ұпай бар. Сол ұпайларды қайталап бере алмайды. Студияға әрбір қонақ QR-код көмегімен ұнаған жұпқа дауыс бере алады. Нәтижесінде қазылар алқасының бағасы мен көрермен дауысын қосып, ең төмен ұпай жинаған және қауіпті аймаққа түскен үш жұпты анықтаймыз. Үшеуінің арасынан ең аз ұпай жинаған жұп жобамен қоштасады. Алғашқы екі эфирде жұлдызды жұптар эксклюзив иммунитет үшін бақ сынап, Алмаз Кішкенбаев және Татья Кабаладзе жұбының бағы жанған еді. Енді олар кез келген эфирде не өз жұптарын, не басқа ұнаған жұпты құтқара алады. Бүгін үшінші эфир, демек алғашқы әлсіз жұп бүгін анықталады. Кімнің озып, кімнің қаларын бірге көрейік. Бүгін бір таңдайға тәтті, жүрекке жылы ән кеші болады, өйткені бүгінгі тақырып махаббат туралы. Махаббат жайында 11 танымал ән орындап, сіздердің махаббаттарыңыз үшін барын салады. Нағыз драма бүгін басталады. Әрбір ұпай маңызды. Сондықтан көпке созбай, алғашқы жұпқа кезек берейік. Сені сүйем, маған ешкім ұнамайды, сені сүйем. Бүгінгі шығарылым махаббатқа арналады. Мен өзімнің махаббатым туралы айтайын. Мен жолдасымды ерте жолықтырдым. Біз ерте жаста отау құрдық. Не істеп жатқанымызды түсінбедік те, бірақ бастысы махаббат бар екенін білдік. Содан бері 20 жыл өтті. Біз әлі біргеміз. Арамыздағы махаббат артып барады. Адамның жалпы өмірінде, жүрегінде махаббат болмаса, бұл өмірде бақытты болып өмір сүру қиын. Сүйікті адамыңның қолдауы өте маңызды. Басқа елде жүргенде жан жарым үнем маған хабарласып тұрады. Әскери адам болған соң кейде қолы тимей жатады. Бірақ менің балаларым, жақындарым мені әр қашан демеп тұрады. Қазірдің өзінде олар жиналып Грузияда жұлдызды жұп жобасын көреді. Әлеуметтік желіде де қолдап жатыр. Оларға мың алғыс.
Ал енді осы бағдарламада дайындап жатқан әніміз, әндеріміз дейін, себебі біз бір ғана ән орындамаймыз. Алғашқы бағдарламаларда біз лирикалық әндерді шырқадық. Осы жолы шоу көрсеткіміз келеді. Сол себепті мен Тина Тернердің әнін таңдадым. Сахнаны жандырамыз. Мен қазақ тілінде орындағым келді. Және де Татьяна орындайтын әніне сай келетін үркер тобының жаным әні болды. Бір жұп эксклюзивті иммунитетке ие болды. Алмаз Кішкенбаев пен Татья Кабалмасы жұбы. Иммунитет жөнінде Татья екеуіміздің сөйлескеніміз бар. Шыны керек, өзімізге де сақтап қалғымыз келеді. Бір жағынан Татья да қол ашық, мен де ашықпын. Егер де шын мәнінде өте жақсы өнер көрсетіп келе жатқан жұп шығып қалайын деп жатса, бәлкім сол жұпқа беріп қалуымыз да әбден мүмкін. Айрықша иммунитет оларға күш бере ме, әлде керісінше салмақ қоса ма? Не де болса, алғашқы жұпқа сәтті қадам тілейміз. Алмаз Кішкенбаев және Татья Кабалмасы, қарсы алыңыздар. Татья Кабалмасы! Браво!
Ал, құрметті қазылар алқасы, көңілдеріңізден шықты ма? Бүгінгі шығарылымның алғашқы жұбы, иммунитеті бар жұп деп айтайықшы, Дастан Мырза. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, өнер сүйер қауым. Енді әдеттегідей шығып, екеуде әйтеуір харизманы беріп, бәрімізді шапалақ соққызып қойып, керемет орындап шықты. Сондықтан да мен өте қуаныштымын. Көп-көп рахмет сіздерге, керемет бастау болды. Рахмет. Сізге рахмет, пікіріңізге. Толқын ханым. Қайырлы кеш баршаларыңызға. Кештеріміз көңілді болсын. Татя мен Алмас бір-бірлерін тауып, мына фьюжн бендпен бірге қосыла қандай керемет микс жасадыңыздар. Рахмет. Барлық жақсы естілді мен үшін. Сәттілік тілеймін сізге. Рахмет. Рахмет, толқын ханым, пікіріңізге. Негізі, байқасаңыздар, қымбатты көрермен, бүгін қазылар алқасы қартаймайтын құрамынан құралған секілді менің ойымша, иә. Төлеген мырза, қош келдіңіз. Жұлдызды жұпқа келгенізге қуаныштымыз. Енді алғашқы жұпқа деген пікіріңіз қандай болады? Маэстрадан естік. Бүкіл көрермендерге қайырлы кеш деп айтқым келеді. Өте тәнті болып отырмын. Өйткені бұлар өзі бұрынғы сайыста жеңімпаз болған екен. Жеңімпаз болғаны көрініп тұр, деңгейлері өте биік. Сонымен бірге Алмас халықтың көңілінен шыққан біздің әншіміз. Ал енді Татьяна алатын болсақ, жалпы мына Тина Тёрнер қайтып келгендей болды. Сонау Грузиядан жолдасы жіберіп бізге келіп айтқаны біз үшін де бір үлкен құрмет. Рахмет, өнердеріңізге рахмет. Жолдарыңыз ашық болсын. Рахмет. Рахмет. Төлеген Мұхамеджанов, я вас... Төлеген Мұхамеджанов, мен сізді жақсы көремін. Қазақ тілінде айтқан алғашқы әнім сіздікі еді. Это была ваша песня. Это была вот... Соны айтып, Қазақстанға ғашық болдым. То, что вот пела ваша песня. И хочу... Қазір соның бір бөлігін айтып берсем. Рұқсат па? Әрине, әрине, тәжі, сізге бәрі болады. Иммунитетіңіз бар ғой. Туған жаралды ояқ бісекі атқан таң арайлы ақтанан сәуле тарайды. Әкем күйе болған, анам келе болған, төбе төрем болған, күтінме бақытын алдың. Балдай болағым бар, қымбас қамарым бар, үскен қанарында оланым бар. Тауыр үзілін бар, бауыр үзілін бар, туған жер бүлкіл қағып көмейе, бұл-бұл-бұл ұдейен. Туған жер. Рахмет, рахмет за эту песню. Браво, маэстроның орнына тұрып қошемет көрсетті ғой саған. Дайте, тамаша. Рахмет, пікірлеріңізге алғыс білдіремін. Бұл әдем басталды менің ойымша. Бұл шығарылым. Енді Алмас пен Татья бүгін өзінің иммунитетін қолдана ма, қолданбай ма, ол енді сіздердің және қымбатты көрермен сіздердің бағаларыңызға байланысты. Ал әзірше сахнаның сыртына алғашқы жұпты шығарып салайық. Алмас Күшкенбаев, Татья Кабаладзе. Рахмет. Супер жұп келе жатыр. Татья Кабаладзе, Алмас Күшкенбаев, келіңіздер ортамызға. Құтты болсын, өте керемет бастама болды. Татья, енді сұмдық масқара, сөз жоқ сізге, браво. Және біз мына жерде отырып байқап қалдық, біздің аңыз адам, біздің тарихи тұлғамыз Төлеген Мұхамеджанов. Сіз ән шырқаған кезде көзіне жас алды, ол кез келген әртістің қолынан келе бермейтін дүние еді. Татья, сіз біздің композиторымызды, біздің маэстраны жылата алдыңыз. Өте керемет орындау болды, Төлеген ағамыздың әнін өте жоғары деңгейде орындап шықтыңыздар. Ал енді өз орындауларыңыз өздеріңізге ұнады ма, Алмас? Бүгін ұнады. Дайындықтың кезінде мен қатты қиналғам. Қорыққанмын, жаңа сахнаға шығардың алдында қобалжып тұрдым. Бірақ сахнада барлығы жақсы болған секілді. Иммунитет жайлы, егер бүгін басқа бір жұп жобадан кетіп жататын жағдайда құтқарып аласыздар ма? Қазір бұл сұраққа жауап беру қиын, сахна көрсетеді. Халыққа сыймайтын жандар бар. Оларға халыққа сыймайтын әндер жолықса, бір әдемі үндестік пайда болатын секілді. Біздің жобадағы айырықша жұп қандай әнді таңдады екен?
Қымбатты достар, үшінші айналымға да келіп жеттік. Нағыз шайқас әлі алда. Біздің орындау кезегіміз келген кезде мен басқа үйге қашып кеттім да, өзімді көрмей қояйыншы деп, қалай енді бір жаңағы минустарым көрініп қалмасын деген сияқты. Бірақ сол кезде теледидар алдында отырған менің бала-шағам, ол кезде үйде мамам да болды. Бір сәтте барлығы жаңағы менің жолымды арын жақсы көріп қалды да, сосын мен айтам, осында менші деп, менші. Сөйтсем айтады, сен енді көріп жүрміз ғой, сен естіп жүрміз ғой, бірақ мынау қандай тамаша деп. Мен айтамын, Құдай-ау, мен негізгі фандаттарымнан айырылып қалдым ғой, арудың кесірінен деп қоямын ғой. Махаббат дейтін болсақ, енді үлкен бір ұлы махаббаттардың бірі менің ата-анамда болған шығар деп ойлаймын өзім. Өйткені бұл кісілер 86 жылы үйленгеннен кейін бір жыл емес, екі жыл емес, бақандай 13 жыл мені күтеді. Мен кемеймін дүниеге, бірақ бұл кісілер ажыраспай тұрады. Қызға рахмет, алғысын білдіремін әкеме, сондай шешеме деген кіршіксіз махаббаты үшін. Сөйтіп, не керек, мен дүниеге келем 1999 жылы. Жалғыз бала болып дүниеге келгеннен кейін ешкім тыйған жоқ та, аузымды ешкім жапқан жоқ, айтқым келгенін айтып, дегім келген деп, жегім келген деп, кигім келген киіп өскен адаммын. Бір сөзбен айтқанда, махаббатқа тойып өскен адаммын. Тым еркемін, әлі де сезінемін. Қазір ата-анам еркелететін жаңағындай әкем жоқ, мамам бар енді, бірақ мамаға енді дардай болып қалай еркелей бересің, бірақ еркелететін халқым бар, рахмет. Қазір айтасыңдар ғой сендер. Қалай айтсам екен, біз үшінші әнді тағы да Аронның репертуарынан алдық. Түндей тынық көздеріңнің қарасы. Баяғы Шәмшінің қалдырып кеткен ноталармен аранжировка жасалып, солай орындалып жүр екен. Умеренный темпте, ал біз кішкене темпті жылдамдатып, қазір халыққа басқаша подавать етуге тырыстық. Сондықтан да біз енді осы жолы осы әнді де сол бағытты ұстана отырып, қазақы колоритті қоса отырып, тағы да бір таңғалдырамыз деген ойымыз бар. Озамыз, қаламыз ол маңызды емес, ең бастысы біз осы жобамен тарихта қалатынымыз сөзсіз. Махаббат пен туып, тыңдарманның махаббатына бөленген ескі әнге жаңа деммен. Жұлдызды жұпта Ардақ Балажанова және Аро. Қарсы алыңыздар. Қосылардай қастарыңның арасы. Жалт қарасым жаладыр қанақ жүзім. Ал олайды атқан таңмен таласып сырғалым. Ұяладан шайыр теттелес түнігін қыз арманым. Кез болып кесім әртелігі сенен көз алмадым. Өзгенден өз өзімі дойылап жүрдім. Деп бір қазақтың жүрегін сырғалым. Төсіңір деп бір қазақтың жүрегін сенен көз алмадым. Өзгенде біз көзімі дойылап жүрдім.
Қаражанова Аро. Білген бұрда, өзімізден бастайық. Ардақ менің өте сүйікті әншім. Қазақ халқының әндерін біреу ерекше керемет орындаса ол Ардақ. Сондықтан Ардақ, біріншіден сізді көріп отырғаным мен өте ризамын. Екіншіден, айналайын арман, бұл енді өте халықтық, өте сонда көңілден шығатын ән екен. Сондықтан көрдік қой, мен халық қалай қабылдап жатыр. Маған ерекше керемет ұнады. Сондықтан мен қолдаймын да, қолдаймын, қолдаймын. Тамаша, рахмет көп-көп. Толқын ханым? Өткен жолы ғана мен дәл осы жұпқа жұп бола алмадыңдар, мен жұп көргем жоқпын деп айтып қалып едім. Енді бүгін менімше жақсы қойылым болды. Өте жақсы бастап кеттіңіздер. Бірақ кішкене соңына келген кезде өздеріңізде күліп жіберді жаңа Ардақ. Иә, кішкене сөзіне үлгер алмай қалды ма? Негізінде бұл енді Шәмші ағамыздың Дүнген қыз деген әні ғой. Бұл жерде Арманның дәл осы әнді өзгертіп, өз бақытында жазған. Ол да өте қызық көрінді маған. Әдемі шықты. Шында да махаббат тек өмірге ғана емес, әнге ғана емес. Мына ата-ананың арасындағы болашақ өзінің ұрпағын күтумен де махаббат мықты болады екен. 14 жыл әке-шешесі Арманды күтіп-күтіп, міне 14 жылдан кейін осындай әдемі жігітті өмірге алып келген. Бүгін осы Арманжанның әдемі өнерін тамашалап отырмыз. Ол да үлкен махаббаттың бір нәтижесі. Арманның ата-аналарына үлкен сәлем айтқым келіп отыр. Тек қана алға кішкене дайындықтарыңызды күшейтіңіздер. Рахмет. Енді бұл ортадан жоғарырақ баға болайын деп тұрған шығар мен. Қалжың, қалжың әрине. Көреміз соңында. Маған вайб ұнады. Иә, Аронның бастағаны бір өзінше керемет бір үйлесімділік шынымен де қойылған қойылым. Негізі бір романтикалық көрініс болды да бір. Айлы түннің астында қыз бен жігіт, жаңағы жігіт күтіп алып гитарамен, содан кейін үстіне шапан жауып, ол құрғыр шапан қайта-қайта түсіп, Аро артынан келе оны қайта. Сол көріністі айтып жатқан әндермен үйлестіре білгендеріңізге рахмет. Ешқандай бір енді арасында қателік болып жатқаны естіліп тұрды, бірақ дегенмен де соған дес бермей, сіздер өздеріңіздің бойыңыздағы қойылған қойылымды әнмен алып шыққандарыңызға және сол қателікті соған үйлестіре білгендеріңіз маған қатты ұнады. Себебі бір екі ғашықтың арасындағы бір ойын көрінген секілді болды да, сондықтан да маған ұнады. Рахмет, келесі жолы шатаспаңыздар. Бұл да бір кәсібиліктің белгісі ғой, мойымау деген. Дәл солай, дәл солай. Көп рахмет, пікірлеріңізге алғыс білдіреміз. Ал сахна сыртына шығарып салайық. Бұл жұптың айтары бар сияқты. Ардақ Балажанова және Аро. Құлыншағыңыз қайда? Ол қобалжып кетті. Сахнада біз жақ қойылым бойынша үлгере алмай қалдық. Мен проигрышты естімей қалдым. Сөйтіп сахнада хаос болып кетті. Шынды айтқанда куплет қайда, қайырма қайда. Басын әп әдемін бастап едік сезіммен. Ортасында қобалжудан бәрі бұжыт болды. Менің жауабым сол. Болашақ туралы жай ғана қиялдап қоймай, оны қандай болатын көрінгің келе ме? Онда жаныңдағы жастарға қара дейді. Ендеше бірге қарайық. Үшінші бағдарлама махаббат туралы болғандықтан, мен өзімнің атама деген махаббатым айтып кетейін. Барлығы Максим деп жатады, негізі аты Максим. Осыдан 3 жыл бұрын атам өмірден озды. Балалар дауысына барған кезде мен атама сөз берген болатынмын. Ата, сіздің Максим деген атыңызды әлемге танытам деген. Сол мақсатым әлі жалғасып жатыр. Сол байқаудан кейін атам келіп айтқан, балам, сен өзіңнің айтқаныңды істедің, нағыз еркексің. Мен саған сенем. Сол сөзі әлі менің жүрегімде. Атаға деген бір өзімнің бір әнімді арнағым келеді. Әттеген-ай, осы ән шықпай қойды ма, атам тыңдамай қойды ғой деген бір іште өкініш бар. Бірақ міндетті түрде ол ән шығады.
Біз Жеңіс ағаның қиялы қыз әнін таңдадық. Дайындық менің ойымша жақсы жүріп жатыр. Би жағынан кішкене қиындықтар бар. Бимен бірге ән айтасың және кішкене актерлық шеберлікте қосуға мәжбүрміз. Роквы, джазвы стильдағы ән, эстрадалық үлкен дауыс көрсетін әнге үйреніп қалғаннан кейін, бұлан бізге қызық эксперименталық ән болай деп тұр. Бүгінгі әнімізбен біз сіздерге жақсы көңіл күй сыйлаймыз деп ойлаймын. Бізді махаббатпен болашаққа жетелейтін жас жұлдызды жұп. Ержан Максим және Қарақат Башанова, қарсы алыңыздар! Дастан Мырза, өзіңізден сұрайықшы, ұнады ма? Өте қатты ұнады. Бүгін кәдімгідей шоу, жалпы жобаның бәрі өзі шоу үшін жасалған. Өздерінің осындай өнерде ойып тұрып орын алған ағаларының, әпкелерінің ортасында 100% басынан аяқ билеп шығып, сол әнді еркін сезініп, арадағы диалогты көрсеткендеріңізге маған сонда бір керемет көрініс болсын. Көп-көп рахмет. Тамаша, көп рахмет. Толқын ханым, сізге қарасам әбден тамсанып отырған күйде отырсыз. Маған да қатты ұнап отыр осы екі жастың өнері. Ержан өзінің профайлында айтты ғой, бар өнерімді, бар әндерімді атама арнағым келеді. Мен Ержанды өте жақсы түсінем, өйткені мен әжемнің баласымын. Мен де әжемнің қолында өскен қызбын, сондықтан да Ержанның бойында, Қарақаттың бойында дәл осындай қазақи мінезді көрем. Енді дәл осы әнмен қанша ұрпақ өсті, сондықтан да дәл осы әнді таңдағандарыңызға қуанып отырмын. Өздеріңізге сондай жарасымды. Жақсы композиторымыз жазған әнді орындады, өте ерекше. Сондықтан мен енді әрине қолдаймын, бірақ әдетте осында бір өтінішім бар. Өздеріңіздің дауыстарыңызға байланысты, таланттарына байланысты шығарманы таңдап алуларыңыз керек деп ойлаймын да болашақта. Көп-көп рахмет, төрешілердің пікірі осы. Қошеметтеріңіз болсын, Қарақат Башанова және біздің Ержан Максим. Сахна сыртына сіздерді шығарып салайық. Қалайсыздар, жақсысыздар ма? Ортаға келдіңдер. Біз енді өздеріңіз білесіздер, конкурс әнші болғаннан кейін десе. Конкурс әнші болғаннан кейін. Біз тек қана
жанағы дауыс көрсететін бір әдемі әндерге үйреніп қалғаннан кейін бір осындай бір роквый, ондай бір энергетика шығаратын әнге эксперимент жасап көрейік дегенбіз. Халыққа ұнаған секілді, сондықтан тек қана бізге дауыс беріңіздер. Келесі жұлдызды жұпта жұмбақ жоқ сияқты, бірақ анасы баласы үшін көбірек уайымдай ма, жоқ баласы анасы үшін көбірек алаңдай ма деген сұрақ бар. Өздерін тыңдайық. Баршаңызға қайырлы кеш. Біз екінші бағдарламада Сатрадиннің жауап барма әнін орындап шықтық. Жүрегіме жаздым сенің атыңды. Қарашы менің жазған хатымды. Жанымда жүр жаным сенің жақсы адам. Анам дәстүрлі әнші болғандықтан заманауи әнді айтып шығу қиындық тудырады деп ойладым. Қалай берем, дыбысталуым қалай болады, оның үстіне сахнадағы кішігірім биіміз бар, соның барлығы бір уақытта қалай шығады деп қатты толқыдым расымен. Мамам өзінше бір қойылым ойнады, мен де биледім. Екінші бағдарлама осымен ерекшеленді деп ойлаймын. Үшінші бағдарламаға махаббат туралы әнге біз заман тобының «Мен ойла» деген әнін таңдадық. Сөзіне қарасақ, таусылмас төзім қайда, сарқылмас сезім қайда. Өртеген жүрегімді менің аңсағанда мені ойла. Қыз бен жігіттің арасындағы махаббат деп талуға болады. Енді анасы мен қызының арасына да келеді. Қызым басқа жаққа кетті, я осы басқа қалада оқып жатыр. Немесе ол басқа жақта тұрмыс құрып кеткен жағдайдың өзінде де анасын сағынғанда айтуға келетті мағынасы жағынан. Махаббат деген кезде маған ең алдымен отбасым елестейді. Мен өзім жалпы әкенің қызымын. Кішкентай кезімнен бастап мен әкем жүрегімнің ақ ортасы, пүстек өнім деп әрдайым сөйтіп еркелететін. Біраз ерке қызы болдым. Кішкентай кезімде бала бақшада жүрген кезде таңертең ерте тұрғанды ұнатпаймыз ғой. Сөйтіп көлікте отырып кетіп бара жатқан кезде әке бізді оятқысы келмейтін да, сөйтіп бізді көтеріп алып, бала бақшаға дейін бізді сөйтіп арқалап апаратын, ұйықтап алсын деп. Сөйтіп ең соңына дейін оятпайтын, енді келгеннен кейін барып бірақ оятатын. Бір сондай бір жылы сәттердің бірі. Ата-анам кішкентай кезімнен бізден бастап отбасылы ішіндегі қарым-қатынас әрдайым берік және де жылы болу керек. Себебі туысқаннан артық жақын адам жоқ деп айтатын. Отбасылық махаббат деген ол ең бірінші кезекте тұратын дүние деп ойлаймын. Өзің жұмыстан қалжырап отбасыңа келген кезде сенің отбасыңа ойыңды бөліп айтатын дүниең бар. Оның әрқайсын қалын сұрап, күндіз олар қалай өткізді, оларда қандай бір қуаныш болды, я болмаса қандай жағдай болды, бөлісіп, үйіңе келгенде ортақ бір әңгіме айтып, бір шәугім шайымызды, бір дәмімізді бөліп жейтін дүние бар. Өнер менен өмірімді бірге алып жүруге азаматымның үлкен көмегі бар, қолдауын көрем, сезінем, үнемі соған арқа сүйеймін. Әйел адам болғаннан кейін біз жүрегіміз нәзік, қанша жерден бәріне үлгеріп жасаймыз дегенмен де, бірақ қалай болғанда ер азаматтың қолдауы ерекше. Ассалаумалейкум жігіттер, қыздар, қалдарың қалай? Менің қызым пүстекөң қарны ашып қала ма деп, сендер де дәм тартыңдар. Қошақан қалың қалай болды? Қалайсың? Бұл жобада да мен отбасымның қамқорлығын қатты сезініп жүрмін. Әкем, әпкем, інім сахнаның сыртында болса, анам сахнада тұрып, маған шабыт береді және қолдайды. Сондай бір шабытпен сахнаға шығайын деп тұрмын. Бұл мендегі ең бақытты шақтар. Өзі тәлімгер, өзі серіктес, өзі ана. Клара Төленбаева және оның жұлдызды қызы Әйгерім Тілеубек. Қарсы алыңыздар!
Клара Төленбаева және Әйгерім Тілеубек, қошеметтеріңіз. Жалпы анасы мен қызының орындағаны өте әсерлі болып өтті. Өйткені отбасылық қарым-қатынас, отбасылық бірлік ол бүгінгі күні біздің еліміздің ең бірінші шынайтқанда тақырыбы деп айтуға болады. Өйткені мемлекетті құратығын отбасы. Сондықтан мынау бүгінгі сіздердің бірге қосылып айтқан әндеріңіз бұл сол бір ерекше сондай бір сезім береді. Сондықтан мен керемет ризамын сіздерге. Бақытты болыңыздар деп айтқым келеді. Енді мен бата беретін жасқа келгендеймін де. Иә. Жалпы үркендеріңіз өссін, әулеттеріңізде тек қана бақ береке болсын. Бүгін маэстрамыздан тек қана әділ баға емес, сонымен қатар бата естіп жатырмыз. Қандай керемет қошеметтеріңіз болсыншы. Көп рахмет өзіңізге. Толқын ханым. Рақаттанып тыңдадым сіздерді. Бір әдемі дуэт болды. Екі ұрпақ бір-бірімен сөйлескендей болдыңыздар. Осы екі энергия тоғыстыдағы бір керемет дүние болды. Дуэт деген ол ансамбль. Бір-бірлерінің жүрегін есту, тыңдау, ырғағына түсу. Бұл жерде жұп деп жатқаннан кейін, мен ең бірінші осы жерден жұп көргім келеді. Әйтпесе, Клараны бөлек алатын болсақ, керемет әнші. Әдемі табиғи дауысменен қандай болса да шығарманы алып кетеді. Осы жобада дәл Әйгеріммен де қазір танысып жатырмыз. Өнерлі отбасынан шығып отырған осында өнерлі жан. Жайнай беріңіздер, бізді тек қуанта беріңіздер. Керемет көрініс. Алдында да бір өзімнің таңғалғаным болатын. Бүгінде сол таңғалудан шаршап жатқан жоқпын, тағы да таңғалып жастыр. Осы әнде екі жүрек пен екі бөлек бір мәнерде екі бағытта сезінулеріңіз және оны біріктіре алғандарыңыз мен үшін бір керемет көрініс. Бірақ сіздерде ең басты жеңілдік бар, білесіздер ма қандай? Сіздер 24 сағат біргесіздер ғой. Таңда тұрсаңыздар да дайындаласыздар, ыдыс-аяқ жуып жатып, тамақ дайындап жатып. Әй, қызым, бергел дайындаламыз, Әйгерім қайда барады, қасында тұрып дайындалады. Сондықтан да көрініп тұр дайындықтарыңыз, бір-бірлеріңізді сезінулеріңіз шынымен де көрініп тұр. Бірақ менің ойымша енді бүгін тақырып махаббат туралы болып жатқаннан кейін Медет ағамыз да сіздерге үлкен үлесін қосып отқан сияқты деп ойлаймын. Оның үстіне Әйгерім мен папамның меншікті қызымын деп айтады екен. Сондықтан да пүскүнтай дейді ма, қалай дейді? Пүскүн. Стикон дедік. Сондықтан да рахмет жанұялық өнерлеріңізді осындай қазір миллиондаған көрерменге жеткізіп, сол кісілердің жүректеріне махаббат әуенін жеткізіп жатқандарыңызға. Рахмет сіздерге. Көп рахмет. Сіздерге енді ғажап бағдарлама соңында бағалар қандай болатынын бірге көреміз. Көп-көп рахмет. Клара Төленбаева және Әйгерім Тілеубек қонақ бөлмеге қарай өтеді. Көп рахмет. Анасы мен қыздың жұлдызды жұбы. Келіңіздер ортаға ал. Қазылар алқасының айтқандарымен келісесіз бе? Әрине, енді ойымыздан шықты. Өзіміз қалай айтуымыз керек деп ойлаған едік. Солай орындаған сияқтымыз. Енді оның бағасын көрермен береді. Әділқазылар да жаман пікір айтпаған сияқты. Сондықтан енді көп рахмет айтқым келеді. Жұлдызды жұп құру да тәуекелі жоғары физикалық және химиялық процесс. Шеберлік, дәлдік және тиянақтылық керек. Келесі жұлдызды жұптың үйлесім процесі қалай болып жатыр екен? Бірге көрейік. Армысыз ағайын. Қалдарыңыз қалай? Бізде көңіл керемет. Себебі екі бағдарлама бойы керемет сәйкестік 24-24 алдық. Өткен эфирде Мәдиде бияз болды дедік. Енді Мәди сонда не істейміз? Сынды да, мақтауды да көтере білетін жігіттердің қатарынамыз. Мәди өте мықты жігіт, екінші кезеңде тырысты. Отырған халыққа қатты ұнады. Бәрін дұрыс жасап жатырмыз деп ойлаймын. Өте жақсы, ұтымды номер болды, құтты болсын. Онды құссаң деп. Үшінші кезеңде ағылшын тілінде ән айтамыз деген шешім қабылдадық. Энрике Иглесиас пен Уитни Хьюстонның «Could You Have Kiss Forever» атты әні. Енді бұл ән махаббат туралы айтылған. Махаббат десе бәрі енді қыз бен жігіттің махаббатын айтатын шығар.
Енді мен әлі тұрмыс құрмағам, басым бос. Бірақ мені қолдайтын, қорғайтын ер азаматтың барын сезінем. Ең айта кететін махаббат ол ананың баласына деген махаббаты деп ойлаймын. Бүкіл менің тыңдармандарым біледі, менің ұлым бар. Ол қазір 13 жаста, қатты енді сөйлей алмайды, бірақ дегенмен мен өзім сезіп тұрамын. Көріспегелі бір 10 күндей болды. Әрине де енді өз-өзімді ұстаймын, бірақ дегенмен сағынам. Әнші болған соң, әрине де бізде график өте тығыз. Гастрольдік сапарлар бар, дайындықтар бар. Мен келсем, үйге міндетті түрде құшақтайды, міндетті түрде сүйеді. Ұйықтап қалсам, үйдегілерге бәріне мама ұйықтаватыр, тыныш. Ешқандай бір не болмасын, мама демалсын деген ниетпен солай бәрін тыныштандырады үйде. Жауапкершілікті ана ретінде толығымен орындап жүрмін деп айта алмай. Әр күні түнде әрине ойланам. Не үшін істеп жатырмын? Мақсат қандай? Көп-көп сұрақтарды өзіме қоям. Кейде бәрін тастап, ұлымның қасында болуым керек деп өзім сондай сезінем. Өз-өзімді жесем ол да жаман. Сондықтан жауапкершілікті тең-теңімен алу керекпін. Жұмысымда, жалпы отбасымда. Оңай емес, бірақ болады. Енді менің махаббатым туралы мен әзірше айта алмаймын. Мен оны сахнада көрсетуге тырысамын. Үйлесіп те, жарасып та үлгерген жұлдызды жұпты қарсы алыңыздар. Айри және Мәди Сыздықов. It's just you.
Әдейсіз Тұқыз пен Айри, қошеметтеріңіз. Браво! Толқын ханым, нағыз махабатты көр алдыңыз ба? Рахат қабатып отырмын, шыны керек. Керемет осындай күрделі шығарманы екі мұқты әнші айтқан кезде, кәдімгі денең рахаттанады, демаласың, күшке салынбайсың. Тек тыңдай берің келет, тыңдай берің келет. Әсіресе осындай әлемдік деңгейдегі әншілерден кейін бұндай ән алу ол үлкен батылдық деп санаймын. Және де Айридің мына дәл осы әнде кәдімгі өзінің таза табиғаты қаншалықты мықты вокалист ретінде танып отырмын бүгін Айриді. Негізінде саған осындай күрделі шығармаларды айту керек. Тембріңде өте жарасымды. Мәдиге де келетін болсақ, толықтырып, бірге бір дуэтке ілініп кетіп, шында өзінің әдемі дауысыменен кішкене ана қырылдаған андай нелерді, дыбыстарды қосып жіберіп, мәди сондай кішкене тұздығын салып-салып қояды да, бір әдемі шығарма болып шықты. Көп рахмет сіздерге. Көп-көп рахмет. Дастан мырза. Менде ешқандай мін жоқ, себебі керемет орындап шықтыңыздар. Менде керемет бояу беріп қосып шықтыңыздар. Әрқайсыңыздың өзіңіздің бір орындау шеберліктеріңіз шегіне жетіп тұрған шығар деп ойлаймын, бірақ ары қарай да көрсетуге мүмкіндіктеріңіз болу керек, себебі әлі талай шығарылым болады. Ән орындау шеберліктеріңіз ұнады. Рахмет. Түсінікті, көп рахмет. Төлеген мырза, өзіңіз қорытындылап жіберсеңіз. Жалпы махаббатты қазір көбі химиямен салыстырады. Химия дейді. Адамдардың бір-бірімен сезім болу үшін араларында бір сондай бір химиялық реакция болу керек та, бүгін химия болған жоқ араларыңызда. Мәдидің айтқаны бар, мен махаббатты сахнада көрсетем деп. Сол сахнада Мәди махаббат не екенін көре алмай қалдық та. Ай, Мәди. Бірақ айтса да мен жалпы басымды мынау Айридің алдында иінгелеп отыр, өйткені аналық үлкен махаббатпен үйінде тосып отырған баласы бар. Үлкен сағынышпен айтқан болу керек. Сондықтан сәл мүмкін соның арқасында ма Мәдин сыртта қалды да сәл. Әншілік деңгейлеріңіз маған өте ұнады. Рахмет. Егер енді келесі эфирлерге өтіп жатса, онда төрешілерді өздерінің химиялық реакцияларымен әлі таң қалдырып үлгереді деп үміттенеміз. Көп-көп рахмет. Қонақ бөлмеге өтулеріңізге рұқсат. Айри және Мәди Сыздықов, қошеметтеріңіз болсын. Мәди Сыздықов және Айри! Кел. Жаңа қазылар алқасының айтқанымен келісесіздер ме? Бір байланыс болмады дегенмен. Негізінде келісеміз. Дайындық мен үшін жақсы болдыдар. Иә, жақсы болды. Ойдағыдай мен үшін. Иә. Керемет болды. Бұл сіздерге ұнаса болды менің ойымша. Келесі кезекте стильдері ерекше жұлдызды жұп. Және біз оларды антонимдардың мысалы дейміз. Бірге қалай тіл табысып жүр екен? Көрейік. Ассаламу алейкум, Қазақстан, қалайсыздар? Біз үшінші турдамыз. Терезімді ұрмандар шытамшылар. Іздейсің сен, іздеп жүрсің сабылар. Көп жүгенді қазір плюс пен минус сияқты ол бір-біріне әйтеуір сай келгенде. Ең біз ғана плюс пен плюс. Бүйтіп жақындасақ етеп тұрсай береміз да бөлімізде. Бірақ қазір нормально жайменде Зарина минус болып келе жатыр ғой. Мен өзімнің жұбыма сенемін. Өзіме де сенемін. Сол себепті біз алып шығамыз деп ойлаймын. Бүгін махаббат тақырыбы, иә? Енді өмір болғасын әрине неше түрлі жағдайлар болады. Өздеріңіз жақсы білетін шығарсыздар, біраз жылдан бері мен үйде отырдым. Өз әйелдік парызым міндетімді атқардым. Сөйтіп мен өз өнерімді кішкене жоғалтып алдым біраз жылдары. Тордың ішінде отырған құс болдым ғой мен үйде. Сол құсты шығарып жіберді жарыққа. Қалай болады екен, қайттан басынан бастайын ба екен деген сондай қорқыныштар болды әрине ішімде. Бірақ оның барлығы бір рет сахнаға шыққаннан кетіп қалды. Айтады ғой, жұмыста күшті болып жатса, үйінде онша болмайды, үйінде жақсы болып жатса, жұмыста онша болмайды деп. Сондай бір сәттерді қазір басымнан өткеріп жатырмын.
Бұл жерде біз нағыз шоу көрсетеміз. Өткенде шештіруді Зарина рэп айтады. Айтасық маңызың Зарина рэп айтады. Негізі қызықтың бәрі әлі алда. Махаба, бағында. Соны басқа формада, сәл басқаша стилді айтайын деп жатырмыз. Өзімізді ұнады, дайындық барысында. Халқы, одан да қатты ұнайды деп ойлаймын шештіруді әніміз. Именно мені қолдап отқан, қолдамай отқандарға да жалынды сәлем, барлықтан жақсы өрем, әдіші әдіне. Тас пен гүл, от пен су, күн мен ай, әндері де соған сай, бар алмадым қасыңа деп шырқайтын Маченский мен Зарина Омарова. Қарсы алыңыздар! Махаббат бағымдағы сайраған бұлбұл едің, сол бақтағы қызыл гүлдердің таңдағаны сен едің. Сайраған бұлбұл бала жаныма сен кел. Алмадым қасыңа, бара алмадым, той алмадым жүзіңе жаным, қарап той алмадым. Сіздердің пікірлеріңіз бізге өте қатты қызық болып тұр. Толқын ханым, білмеймін, бір ерекше эмоция байқадым сізден. Соны жеткізіңіз. Таң қалып отырмын. Бүгін Зарина бізге бір сондай бір тосын сый сыйлаған сияқты. Әр айналым сайын өзгеріп келеді. Мені қуантады. Рахмет. Иә. Заринаны толықтырудың өзі, әрине, ол да үлкен еңбек. Сондықтан осы жерден Ералда бүгін өте жақсы өнер көрсетті деп айтқым келіп отыр. Ой, рахмет, қуаныштым. Сондықтан да сіздерден әлі де талай бір әдемі дүниелерді күтемін. Ең бастысы өзгеруге
қалыптасқан шеңберден шығуға қорықпаңыздар. Шында бұл да бір өздеріңіз үшін осы жоба бір эксперимент ретінде соны пайдаланып алу керек деп ойлаймын. Өйткені бұл жұлдызды жұп деген жоба мен үшін бір мына теледидардың ар жағында отырған жастар, орта буын болсын, адамдарды мына санасын қалыптастыратын, мына рухани азық беретін, бір кішкене мына тәрбие жақтан бір ұғым түсінік беретін жоба ретінде қабылдаймын. Сондықтан да осы сахнаға шыққан әр жұпқа қоятын менің талабым да мына таңдаған әндеріңізге, өздеріңіздің мына сахналық образдарыңызға үлкен жауапкершілікпен шығу керек деп ойлаймын. Сондықтан да қаншама қазір бүкіл Қазақстан қарап отыр бізді, қаншама көрерменнің алдында үлкен жауаптымыз. Сондықтан да осы жауапкершілікті ұмытпасақ абзал. Рахмет сіздерге. Рахмет көп. Төлеген мырза, сіздің пікіріңіз қандай болады екен? Екеулердің арасында кішкентай химия болды. Иә. Қолдарына келгенше соны көрсетті. Сонымен бірге мынау ер азамат пен әйел адамның арасындағы диалог болды. Қолдаймын. Рахмет. Рахмет аға. Көп рахмет. Көп рахмет. Дастан мырза, вайп қалай, көңіліңізден шықты ма? Сонау қай жыл, 94 па 93 жыл мекен, соған барып келгенде отырмыз. Мачинский бұл кинода андай антагонистің рөлін ойнап шыққан сияқты. Енді көп-көп рахмет. Шынымен де бір өзгешелік бар. Бүгін Мачинский барынша жаңа бүкіл тұла бойымен бар нотаны әйдер қысып шығарды. Мен ойладым, ары қарай қазір төмен болып кетсе қиналып кете ме деп. Бірақ керемет, Зарина артынан шығып өтті, сондай бір нәзік дауысымен. Шынымен индийский фильм басталып кеткендей болды менің ойымша. Ары қарай сәл ғана билеу керек еді, неғып өйттіңіздер кішкене. Жалпы көрініс ұнады маған, рахмет сіздерге. Рахмет, рахмет. Сіздерге рахмет пікірлеріңізге. Негізі бұл жұп алғашқы шығарылымнан бастап енді сәл-сәл сынға ұшыраған еді сіздердің тараптарыңыздан. Дегенмен де өздеріңіз қымбатты көрермен көріп отырсыздар. Біздің қазылар алқасы пікірін өзгертіп жатыр шығарылым сайын. Сондықтан да бұл жұп әлі сіздерді талай таңғалдырады. Себебі ізденіп жатыр, еңбектеніп жатыр. Зарина Омарова, Мачинский, қошеметтеріңіз. Рэп қалай болды Зарина ханымның орындауында? Қате болды негізі. Менікі де, Заринаның де қате болды. Білмеймін, халық қонамады, бірақ өзіміздің көлі көңілімізден шыққан жоқ қой. Біз білеміз минустарын. 100% минус қой байдан келе. Негізінде бұл жерде рэптің сөзін кішкене ұмытып қалдық, шынымен керек. Бірақ өзіміз, енді біз профессионалды әнші ретінде, дереу сөз жерде сөз шығара салдық. Я шынымен айтайын, импровизация болып кетті. Жаным ау деп, жағы, жаным мен бірдеме, бірдеме деп айтып кеттім. Бірақ бізді енді кішкентай кезімізден сөйтіп үйреткен ғой, тоқтама. Ең басы тоқтама. Тоқтамай алып шықтық, не айтқанымызды өзіміз түсінбедік, бірақ именно сол рэп жағын. Мен де шатастым, Ералы да шатасты рэптен. Негізі қалғаны нормально, тек қана бір ғана кусок. Енді рэп қоспаймыз дейсің. Эфирде жұлдызды жұп. Бүгін біз махаббат туралы әндер тыңдап жатырмыз. Ал келесі жұптың таңдауы қай әнге түсті екен? Көрейік. Махаббат деген осы әлемдегі ең әдемі, сұлу, таза энергия. Менің махаббатым ол менің жарым. Ақырке біздің жалпы оқиғамыз түрлі-түрлі кинодағыдай оқиғаларға толы болды. Бірнеше рет қарым-қатынастарымызды тоқтатып, екеуміз екі жаққа кетіп. Ақыркенің төзімділігі маған бірнеше рет мүмкіндік бергеннің өзі, енді мен оны әлі күнге дейін бағалаймын. Сол сәттердің біреуінде маған мүмкіндік бермесе, біз дәл қазір отбасы болмас едік. Егер де адамның басына біреуді сүйу және біреудің махаббаты болу бұйырса, ол үлкен бақыт деп ойлаймын. Менің бағым бар екен. Тұрмысқа шыққан кездегі көйлекті өмірімде бір ақ рет киіп, шкафтың ішіне сала салатын шығармын деп ойлағанмын.
сөйтсек, осы эфирде үйлену той көйлегімді киіп, мен сахнаға шығайын деп жатырмын. Әндердің 90% сол махаббат жайлы ғой жалпы. Менің ең сүйікті әндерімнің бірі ол «Ақ тілек» деген ән. Ол Сейдулла Байтереков ағамыз жазған. Оны білмейтін қазақ жоқ деп ойлаймын. Айтпақшы, ағыркенің де сүйікті әндерінің бірі. Махаббат тақырыбын ашып тастағансың, өте керемет ән ғой. Екеуміз бір-біріміздің жарларымызды елестетіп, әйтеуір соларға арнағандай, бірақ бір-бірімізге айтсақ, дұрыс болатын сияқты деп ойлаймын. Сондай бір қиын, бірақ бір жағынан жеп-жеңіл жоспар. Махаббат туралы әндердің жарамдылық мерзімі мәңгілік екенін дәлелдейтін келесі жұпты қарсы алыңыздар. Әли Оқапов және Фариза Ескермес. Көктем қандай шырайлы шұғылалы. Мұң құлпырып, қызғалдақ қобылады. Бақытты жан егеуміз бар әлемде. Ешкім сырын білмейді мұның әлі. Таңғаламын келбетіңе қараймын да. Қараштағы сәулелерден жаралдың ба? Сүйем сені, сүйем сені, сүйем сені. Оттай ыстық жүрегімен аралдың да. Қандай әдемі көрініс, е? Әли Оқапов және Фариза Ескермес. Ау, құрмет қазылар алқасы. Осындай бір керемет көрініске, мен ойымша тамаша орындауға қандай баға бересіздер? Төлеген мырза, сізден бастайық. Жалпы өте әдемі көрініс болды. Өзіміздің осындай кезеңдерді басымыздан өткізгені көз алдымызға келді. Жасыратыны жоқ. Өте әдемі. Сонымен бірге мынау біздің керемет композиторымыз Сейдулланың әні ғой. Қаншама жыл өтті өмірден кеткеніне, бірақ мынау ән арқылы біздің ортамызда жүрген секілді. Яғни сондықтан осындай керемет әнді таңдап айтқандарыңызға мен алғысымды айтқым келеді. Рахмет. Әдемі деп айтқым келеді. Көп рахмет пікіріңізге.
Ал жалғастырайық. Дастан мырза, сіздің пікіріңіз қандай болады екен? Мен уайымдап отырмын сіздер үшін. Үйге барғанда кейін қалай болады екен, ертең көрген екен. Не істеп жүрсіңдер сендер сахнада? О да бар, иә. Жалпы мен сіздердің жаңа көргеніме, мен сіздердің махаббаттарыңызға сеніп отырмын. Енді лайым солай болсын, үйдегі жарларыңызға деген махаббаттарыңызды білдіріп атсыз деген ойдамын. Рұқсат бар, рұқсат бар. Рұқсат бар ма? Құжат бар қолымызда. Қол қойылған дейсің ба? Сондықтан да біріншіден сондай әдемі көрініске рахмет. Сахнаның үйлестірілгені, сіздердің бір-бірлеріңізді сезінулеріңіз өте бір керемет көрініс. Шынымен де бір махаббат күйге бөлендім. Екіншіден айта кететін, Фариза бүгін вокал кәдімгідей өсіп қапты. Менің ойымша бұл Әлидің көптеп жұмыс жасаған шығар деп білем. Енді бірігіп дайындықты қоймай, мен білем Әли өзі мың рет дайындалуы мүмкін. Фариза айтатын шығар, қойшы десе, жоқ, жүр барып дайындаламыз дейді. Сондықтан да соның нәтижесі көрініп тұр. Оның үстінде жаңағы ең соңында қалай алып келгендеріңіз, үндестіктеріңіз, бір-бірлеріңізді сезінулеріңіз өте мені қуантып отыр. Рахмет. Тамаша. Сізге рахмет, Дастан мырза. Мен кішкене сөзді бөліп жіберейін. Әрине. Өйткені Дастанның айтқаны маған бір ой берді де. Өйткені шынында екеулерінің де былай көрініс, жалпы қарапайым көзбен қарағанда екеулерінің арасында үлкен махаббат бар ма деп ойлап қаласың да. Керемет жақсы ойнады. Мен сол басымыздан өткізгенін айтқым келеді. Мен үйдегі Нұржамалды білесіздер. Әнші ғой, ән саласында талай Қыз Жібекті ойнады, Виолеттан ойнады, Джилдан ойнады. Қандай сахнада махаббатты көрсетеді. Үйге келгеннен кейін шын айтқанда соған байланысты. Жоқ, жалпы сондықтан. Иә, бұл арада сахнаның ғажайып бір ерекше бір сиқырлығы осыда. Сахнада керемет махаббатты ойнап көрсетуге болады. Ал өмірге байланысты үйге барғаннан кейін нағыз махаббатын үйдегі адамға көрсетеді. Соны ұмытпаңыздар деп. Рахмет, Төлеген мырза. Біздің жұлдызды жұпты ақтап алдыңыз кәдімгідей. Жоқ, мен де бұлардың болашағын ойлап отырмын ғой. Сол ғой айттырмын, ақтап алдыңыз кәдімгідей. Көп рахмет. Бастан өткеннен кейін айтып отырмын. Сеніп қалдым араларындағы. Шынында мен де сеніп қалдым араларында. Бәріміз сенген секілдіміз негізі. Мен өзім шошып кеттім жаңа Фариза мен Әли осындай образда шығып кеткен кезде. Ойбай, тағы да бір той болайын деп тұр ма деп. Кәдімгі бір тойдың үстінде отырғандай болып отырдым. Бұл жерде енді өнер деген ол сендіру керек, өзінің сомдаған рөліңді басынан аяғына дейін кәдімгі 100% соны атқаруың керексің. Ол да мына әншіден актерлік шеберлік талап етеді. Жаңа Төлеген ағам өте дұрыс айтты. Соншалықты осы әнді жеткізіп көрсеттіңіздер, әсіресе осындай басанова ритмді, сондай өздеріне жағымды ритм тауып алып, өзіне ыңғайлы ырғағын тауып алып, сондай әдемі бірнеше нұсқасын естідік, тыңдадық, бәріміз білеміз, бірақ дәл осы түп нұсқасы маған ұнап отыр. Рахмет сіздерге. Тамаша. Біз өзімізге мақсат қойдық. Сахнаға шыққанда бір-біріміздің жарларымызды елестетіп, соларға арнап, бәрекелді. Сөйтіп, сол сезіммен айтып шығамыз. Сезілді. Ең бастысы елестететін адам бар, елестететін жан бар, және де солар бізді қолдады деп ойлаймыз. Рахмет. Құрметті қазылар алқасы, керемет пікір болды сіздердің тараптарыңызға. Сендірді дейді. Енді қаншалықты сендірді екен, оны енді цифрлық көрсеткішпен бағдарлама соңында көреміз. Әли Оқа, бұл Фариза Ескермес, қошеметтеріңіз. Болды, Фариза. Бұл көйлек қайдан келген, қандай көйлек? Соны айтыңызшы. Бұл менің шынымен де тойда киген көйлегім. Иллюзия. Иә. Өмірде бір-ақ рет киетін нәрсе ғой негізі. Сол. Ал мен екі рет кидім. Күшті. Құттықтаймыз. Керемет орындау болды. Той құтты болсын.
Әр жұп шыққан сайын қазылар алқасы бағаны қалай бөлеміз деп бас қатырып отырғаны анық. Енді олардың жұмыстарын қиындата түсейік, келесі жұп сахнаға шығуға әзір. Ой, бұрсын бе, ой, жылдары құрсын бе, ең бастысы басым аман болсын бе. Бүгін үшінші эфир тақырыбы махаббат. Махаббат деген мен үшін өте терең ұғым. Мен 52 жасымның 99.9%-ын бәрі сол махаббатпен байланысты шығар. Мен ең бірінші әндерімнің бірі ол армандаймын адам боп жаралған соң. Құрмаштың бойдақ кезі әрине Құрмаштың көкейінде жүр сол кезде жүрген муза болған қызға арналды. Одан кейін жан сырым, одан кейін кездесумен қоштасу барлығы сол бір кісіге арналған. Бір грамда ешқандай өтірік жоқ, ол шынайы махаббаттан алынған өмірімнің бір бөлшектері. Біз Қайрат Байекеновтың «Сен» деген әнін айтамыз. Бұл аңыз болған ән, халыққа кеңінен таралған ән, композициялық формасы өте күрделі деп айтуға болады. Вокалдық, техникалық жағынан да көп нәрсені көрсетуге болады, және музыкалық бір моноспектакль ретінде де әдемі қылып беруге болады. Құрметті тыңдармандар, көрермендер, Құрмаш аға екеуміз бүгін сіздерге өте ерекше бір әдемі номер дайындадық. Тамсануға таңдайларыңыз дайын болсын. Сахнада Құрмаш Махан және Гүлсім Мырзабек. Қарсы алыңыздар. Мұң тұндырып жанарым, жылдарым жылжып барады, жүрегім мәңгі жаралы. Өтер көктем, өтер күз, қайлайша жаным екеуміз, табыса алмай кетерміз. Арманымнан уайым кештім, мендей саған тілемес бақыт ешкім, аяулым сүйе алмас. Сен нәзік жүрегімді сіз жолаттым, мен жан жүрегімді әнмен жұбаттым. Жаным сәулем, сен нәзік жүрегімді сіз жолатпа. Шын ғашықтар қосылмайды бір ақта. Арманым, жүрегімнің аңсары, жет алмай жаным шаршады, өзіңді ғана аңсады. Сүйгенменен екеуміз бақытсыз жандар екенбіз. Арманымнан уайым кештім, мендей саған тілемес бақыт кешкім. Аяулым сүйе алмас мендей ешкім. Арманымнан уайым кештім, мендей саған тілемес бақыт ешкім. Аяулым сүйе алмас мендей ешкім. Нәзік жүрегімді өзім жылаттым, мен жан жүрегімді әнмен жұбаттым.
жаным сәулем, оу, сен нәзік жүрегіңді үнсіз жылатпа. Шын ғашықтар қосылмайды бірақ та, арман Құрмаш Махан және Гүлсім Мырзабек, қошеметтеріңіз. Тамаша, ғажап, сөзсіз, керемет орындау болды. Ал енді біздің төрешілерге ұнады ма, махаббат болды ма, не болды сахнада, Толқын ханым? Енді екі кәсіби әнші сахнаға шықса, ешқандай артық мына жерде би де керек жоқ, сахнаны безендіру де керек емес. Жай ғана осы әдемі, әдепті, кәсіби дауыстарды тыңдағын келе береді. Енді әр ән, әр әншінің орындауында әр түрлі шығады ғой. Бүгін мен осы әнді жаңаша көрген сияқты болдым. Бір басқа бір өмір берген сияқтысыздар осы әнге. Жеке-жеке алатын болсақ, мықты әншілер сіздер. Бірақ та екі әншіні қосу қиын нәрсе. Бірақ та мен бұл жерде әдемі дуэт естідім. Керемет. Тыңдап отырып ләззат алдым дейсіз ғой, Толқын ханым. Демалдым мен. Ғажап, керемет. Жақсы демалып қалдым. Төлеген мырза, сіздің пікіріңіз бізге қызық. Бүгінгі кешіміздегі сол нағыз махаббат қарналған әндесі осы шығар. Өте әдемі орындадыңыздар. Ерекше көңілімізден де ойымыздан да шықты. Өте жарасымды жұп болдыңыздар. Сондықтан сіздерге мен тек қана алғысымды айтқым келеді. Көптен көп рахмет. Сізге көп рахмет. Рахмет. Дастан мырза. Гүлсімнің орындау шеберлігіне мен басым деймін шынымен де. Рахмет. Өте керемет. Мен әр шығарылымда бір керемет күйге бөленем. Өйткені енді мен енді сахнада билеп, мен енді өзімді сондай бір 100% вокалды әнші ретінде көре алмаймын. Мен өзімді 100% әртіс ретінде көремін. Өйткені бимен алып кетемін, түрмен алып кетемін, әуенмен алып кетемін. Ал енді кейде нағыз шебер әнші сондай қатты іс-қимылдың қажеттілігін талап етпейді. Ол тек қана өзінің дауысының шеберлігі, техникасы, орындау шеберлігі мені бір шыңға апарып тастады. Сондықтан да көп-көп рахмет, Гүлсім. Өнеріңіз үстем болсын дегім келеді. Енді Құрмаш ағамыз, боксы енді мен үшін алдағы жүрген азамат, боксының өнеріне сүйсініп өскен азаматтым мен. Сондықтан да бүгін Құрмаш ағам мен үшін бір ерекше болды. Бүгін бір кәдімгідей іштегі эмоциясымен орындағаны. Анау бір вокалды дұрыстайын деп емес, іштегі эмоцияны көрсеткені бір шынымен де ұнап қалды. Қысып жаңағы махаббатын жүректегін бір шығарғандарыңыз. Көп-көп рахмет. Нағыз махаббат, нағыз өнер болды. Тамаша. Құрмаш Махан және Гүлсім Мырзабек, қошеметтеріңіз. Оу, не деген пікірлер қазылар алқасының тарапынан. Махаббат туралы нағыз ән осы болды деген енді жоғары болды менің ойымша. Айтқаннан кейін осы айтыңыздар, махаббат туралы. Қалай, өздеріңізге ұнады ма, көңілдеріңізден шықты ма, Құрмаш мырза? Мен бүгін ерекше актерлық шеберлігімді жасағым келді, көрсеткім келді, оны көрсеттім. Қарындасыма ойдан шығарылған махаббат сезімін беруге тырыстым сахнада. Гүлсім, сіз сездіңіз бе? Жоқ, аға қараған жоқ маған. Ойнап жүріп ән салатын, ән салып жүріп ой салатын жігіттердің жұлдызды жұбы бар. Олар махаббат тақырыбына қандай ән дайындап келді екен? Бірге көрейік. Баршаңызға сәлем. Біз үшінші бағдарламадамыз. Айналайын апула, қасыр салған жағанда, сенен артық өлгені бұл әлемден табамба. Мен дәстүрлі әнші емеспін. Қазақи әндерде өзімді дұрыс көрсете алмадым деп ойлаймын. Мүмкін сол үшін де шығар, үлкен сын естіген. Алмас Кішкенбаев пен Катя Кабамадзе жұбы. Жалпы басқа адамдарда кішкене үштікке кіріп, ләззаттарын сезінсін дегеніміз ғой, жаңағы үштіктің бірінші орнын. Және де қуаныштымыз Алмас пен Тати бірінші орын алғанда. Дәл біздің
өнер көрсеткен видеомызға көптеген пікірлер, көптеген ойлар айтылып жатыр. Менде қалғаны олимпиададан кейін жоғалтқан пультымызды тауып, осы эфир үшін, сіздер үшін қайтадан қостық деп жатыр. Сондай пікір ойлар бар да, сондай қолдау бар да, шоудың соңына дейін жүруге тырысатын боламыз. Өткен бағдарламада ешкімге айта бермейтін бір сырыммен бөлісіп қойдым. Сол кезде келіншегіме деген махаббатым арта түсті. Негізінде былай өзімді бір теңейтін болсам, қаңбақ сияқтымын ғой, желмен жүрген. Бірақ сол баламның ауырғаны кішкене бір тоқтатып, еш шығуға үлкен септігін тигізді. Сол кезде келіншегіме 300 есе қайтадан ашылып кеткен болатын. Ойлаймын, бұл кісіге жазылған 28 ән аз, бұрса 100 ән жазам деп ойлаймын. Сезім, мен сені шексіз сүйем, осы үшінші бағдарлама сен үшін. Сол үшінші бағдарламаға барымша жаңағы жұма деген құрмет ретінде бір керемет ән бар репертуарында, «Соқыр ақын» деген. Сол әнді Маршат екеуміз ақылдасып соны айтайық деп шештік. Бұл ән өз үйде жүргенде де теледидарды қоссам да, бейнебаян жүріп жатады, таксиға отырсам да бұл ән ойнап жатады. Сол әннің бір хит болатындай жөні бар. Шынымды айтсам, осы жұлдыз жұпта сол әнді көргім келді. Қатысушы ретінде емес, көрермен ретінде де осы әнді мен тыңдағым келуші еді. Сондықтан осы ән таңдалды. Бірінші бағдарламада Назарбектің әні болғандықтан суда жүзген балықтай болатын шығар деп айтқан едім. Міне енді үшінші бағдарламада өзімді көрсететін сәт туды. Суда жүзген акуладай боламыз. Бірінші сәтсіздіктен сабақ алдық, ал екінші мүмкіндікті ешкімге бермейміз деп келген Назарбек пен Аршат. Қарсы алыңыздар! Арамызда екі түн мен аралас күн жатыр, болайын саған батыр, қорғайтын өмір майданда. Мен мүмкін соқыр, мүмкін сондай жабығышты яқын, сен менің жалғыз жақыным, қалмайтын бір күн жалғанда. Арамызда екі түн мен аралас күн жатыр, болайын саған батыр.
қорғайтын өмір майданда. Мен мүмкін соғыр, мүмкін сондай жабық іштей ақын. Сен едің жалғыз жақын, қалмайтын бір күн жалғанда. Назарбек пен Аршат, қошеметтеріңіз. Дастан мырза, өзіңізден бастайықшы. Фальцет әдемі көрді. Өте бір, иә, шынымен де бір бастапқысы ерекше бір. Бұл шоуда бір ерекше бір орында болып басталды да, Аршат содан кейін бір дауыспен топ атаған уақытта, ары қарай негізімен фальцетті жалғастырады ғой деп ойлап едім, немесе бір нәзік дауыспен сол фальцетке үйлесімділік крема деп ойлап едім. Жалпы ән ұнады. 28 әнді өзіңнің ғашығыңа арнаған екенсің. Мынау негізі қызбен жігіттің орындаған әні ғой, дуэт қой, бұл жарыққа шыққан. Сондықтан да қазір енді Назарбек қыздың рөлінде шыққан таң қалдырды. Ары қарай енді керемет жалғасын тапсын дегім келеді. Рахмет көп-көп. Рахмет. Көп-көп рахмет. Толқын ханым, біздің поп-музыка қаншалықты мың бояулы деп тағы да таң қалып отырмын. Біресе мынандай дауыстың бояуы шығады, біресе мынандай дауыстың бояуы шығады. Енді оның да мүмкін өзінің өмірі болу керек. Ол да өзінің осы бүгінгі қазақтың өнерінде өзінің алар орны да мүмкін бар да шығар. Мың бояулы ән болды мен үшін. Дауыстарыңыз әдемі бар, мен оны естіп отырмын. Бірақ та оның бір өзінің бір әдептілігі болу керек пе екен? Сондай ойға түстім мен. Көп-көп рахмет, Толқын ханым, Төлеген мырза. Жігіттерге айтарыңыз. Жалпы ән жақсы. Көрермендердің көңілінен шықты. Ән ретінде, қойылым ретінде де қызық болды. Шын айтқанда, бірақ жалпы мынау бүгінгі махаббат туралы ән, махаббат туралы сезім дегенде сіздер көрсете алмадыңыздар, өкінішке орай. Мен кәсіби композитормын. Композитор болу үшін мен консерватория бітірдім. Аспирантура Москвада бітірдім, Чайковский консерваториясын. Композитор болу үшін. Сондықтан сіздер композитор боламыз десеңіздер оқу керек. 5-6 әнмен композитор болмайсыз. 30 ән жазсаңыз да. Аршатсыз ғой ән жазатын. Я, оқыңыз. Назарбек те өз жазады. Назарбек те оқыңыздар. Өйткені бұл арада ән жазғанмен, жалпы ән жазу деген біз қазақ халқының әрбір азаматында бар. Әрбіреуі ән жаза алады. Кезінде Біржан, Мәди, Ақан Сері, Абай, Хакім керемет әндер жазған. Әрбір қазақтың жанында, жүрегінде бір керемет ән бар. Бірақ айтса да композитор болам десеңіздер оқу керек. Мен сіздерге сондай бір аманат айтқым келеді. Рахмет. Не десеңіз де, жалпы өз ойымды айта кетсем, жалпы сіз не десеңіз де, мен өз басым сіздің ойыңызды ағалық кеңес ретінде қабылдаймын. Және де мен сіздің өнеріңізге, композиторлығыңызға негізі бас ием деп айтқым келеді осы орайда. Айта кететін жайт, Назарбектің де, Аршаттың да кәсіби музыкалық білімдері бар. Солай емес пе, Назарбек? Консерваторияда оқыған мен. Аршат, сіз? Мен актерскийді бітіргем. Демек, оны ары қарай жалғастыру керек, Төлеген ағамыздың айтуынша. Әрине, жоқ, дабын дамыту керек, негізі. Мен сіздерге айтайын. Ізденісте болу керек. Өзімнің сырымды. Мен 25 жасымда нолевой подкурсқа түскем. Менде музыкалық өзімнің мойнымдағы кішкене шеберлігім болды, бірақ білімім болмағаннан кейін консерваторияның нолевой курсына 2 курс дайындық курсында оқыдым. Бірінші курсы студенті болу үшін 25 жасында. 27 жасында мен консерваторияның бірінші курсының студенті болдым. Сондықтан бұларда талғамдарыңыз жақсы. Өнерде деген ешқашанда жалпы жас санамау керек. Сондықтан мен сіздерге тек қана алға деп айтқым келеді. Рахмет көп-көп. Көп-көп рахмет. Төрешілеріміздің пікірі осындай. Ал бағдарлама соңында төрешілердің пікірі көрермен пікірімен сәйкес келе ме, жоқ па, оны алдағы уақытта көреміз. Ал сіздерге көп-көп рахмет. Қошеметтеріңіз Назарбек және Аршат.
әртістерге ұнады. Көрермен, сіздерге ұнады дегенде ойдамыз. Дегенмен енді нағыз музыкалық мамандар отыр бізде. Қазылар алқасының құрамында өздерінің пікірлерін білдірді, айтты. Пікірмен келісесіздер ме? Жалпы өздеріңіздің бүгінгі әндеріңіз туралы айтып берсеңіздер. Қойылым туралы емес, жалпы ән турасында айтып өтсеңіздер. Мен жалпы Төлеген Мұхамеджан ағамызды өте қатты құрметтеймін. Сыйлаймын композитор ретінде. Махаббат станциясынан бастап бала кезден. Сондықтан жалпы дастанды болсын, Толқын ханымды болсын. Нормально. Жақсы қабылдаймыз. Бұны ақыл кеңес деп білеміз, жаңа өзіміз айтып өттік. Бұны енді әннің негізі тарих терең, сөзі негізі өте керемет. Сол үшін бұл таңдалды негізі, ақылдасылды болды. Қазылардың көңілінен шықпай жатса да, жігері жығылмай жүрген жұлдызды жұп бар. Бүгін олар төрешілердің жүрегін жібіте ала ма екен? Көрейік. Бәріне сәлем, сіздермен бірге мен Азамат Зеленбекаев. Үшінші кезеңге де келіп қалдық. Таңдаған әндері кішкене ұтымсыз болған сияқты. Бұл менің таңдауым болды. Ойда да шықпады әрине. Қолынан келгенше енді барымша айтуға тырыстым, бірақ қайткенменде жүрелер байқап қойды деп па. Эйзи мен Индира елемес жұбы. Бір, бір, бір. One, one, one. Номер бір ғо. Бірінші орын аламыз деген мағынаны беріп тұрған сияқты деп па. Мына әділ қазылардың сөзін көтере алмай қалдым. Енді әйел адам ғой, жүрегін қатты қабылдайды. Мен ондай бір-бір-бір дегенге келіспеймін. Содан кейін де мен кірген жоқпын сұрасуға. Азаматтың вокалдық партиясын айтқан жоқ та ешкім. Мә, Азамат, сен рэп беретін ғой. Жарайсың. Мына жерін айттың деген сияқты, мен сондай нәрсе күттім да. Соны ешкім келеген жоқ та. Мен өзімді айтып тұрғаным жоқ. Мен өзім бәрі, мен білемін өзімнің вокалдық данныйларым қандай екенін. Болған зат болды, бояу ісіңді. Үшінші кезеңде 100%-ға өзімнің оқу мәнерімді бір басқаша қырынан көрсетем деген ойым бар. Мен үшін махаббат өте ауыр тақырып. Білгім де келмейді, сезгім де келмейді деп. Нүктесін сол өткен кезде ойлап жатырмын ғой. Іздеу үстіндемін деп те айта алмаймын. Бірақ енді жас болса, келіп жатыр, үйлену керек, үй болу керек еді деген ой керек, бірақ қайткенмен де енді бұйырғаны болады ғой. Үшінші бағдарлама дайындық өте керемет. Махаббат тақырыбы болғандықтан Азамат бірден өзі таңдады. Белучи деген топтың Көбелек деген Индира ханымға да өте күшті келіп тұр. Сүйкімді, тәтті, тәп-тәтті ән екен. 100%-ға дайынбыз. Ағасын біле жатар. Үшінші кезеңде Эйзи жаңырақ қарсыластарын Көбелек секілді ұштырады деп ол. Көбелек, Көбелек! Қазылардың жүрегін көздеп келе жатқан жұпты қарсы алыңыздар. Сахнада Эйзи және Индира елемес. Қараш, мен көзіме. Сен білсең де бәлкім сөзіме. Көбелек, көбелек, сенің бұның сырын. Сен білмейсің, басқа кім біледі? Көрелің жетпе төбеге, іште көбелек. Сырын кім біледі сенен басқа? Өзім ғой себебі менің нәсібі. Ғанды керімет бәлдір сені жазғаны. Бұл әнді жазамай жіпек тиме жебілі. Әзірге қалтым толамаған болса да, бірақ мен сені мен баймын, е. Сен барды жүрегім тұрыс, себебі жүректен сені қалайды, е. Аспанды тәуелді айыға, е. Өзімді өзіңге байлау, е. Бұл әмін жаңында қуаныш сәттері жәнде қиын жағдайды. Сені мен көңіл кем ауысым, күні мен түніміз ауысып. Шықса екен де біздің етегенде кішкенде сәбелің дауысып. Жүректі әкеттік сұраусыз, Моника Белучи лаусын. Бойға батымен өмірлі тасқыннан құтқаратын жағалаусын, е. Көзі демі. Өзен өзі демі, өзі демі, оның бөлегі әлемі түрі. Көзі демі, көзен өлі демі, оның күлгені менің емі. Бұрын ондай көрмеген едім. Үлкен сезім жүрегіңді шапшағым. Көп қарадың ішіндегі аппағым. Сүйім бір өзіңді басты кейіп кетік таптағым. Қалмайды сезімдерім сенің таптағым.
күшті көрдің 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 Сағын кім білет сенің басқа Өзің көн себеп, менің не себеп Қанды керемет адам сені жазғаны Бұл әлімді жазылған жібек Тимен жебілер Өзің кім білет жазан дастан Мен соқан үйді өзіңнен бөлек Елі сенде алмайның жаным басқаны Мен білмем расын бенде қандай болады Өздім сәбелігім, әкелемет әке Мен білмем жанымда өзіңді қана Сондықтан біздің сәбелерді еркелемет Сен болмасам мен арал сияқты тәтті қалар емем Сен болмасам жанымда қайдың табам емем Сенің көздерің мені жеттемейді көпке Бірақ сен болмасам бұландай жан олмай қалар емем Бірені жетпей төбеге іштің көбілі Индира Елебе және Эйзи! Рахмет, рахмет, ал, құрметті қазылар алқасы, Эйзи және Индира Елеместің өнеріне қандай баға бересіздер, пікірлеріңізді тыңдап алайық. Дастан Мырза. Өткен жолы ерегісіп кетіп қалғандарыңыз көрініп тұр. Бүгін сахнаға шығып, жүриге қарамай қойшы, өзімізбен өзіміз керемет ән айтып шығайықшы дегендеріңіз де сезіліп тұр. Жалпы бүгін жақсы қойылым болды. Иә, әнді ерекше сезініп. Бір, өздеріңіздің вайптарыңыз ұстап алдыңыздар. Бүгін кішкене енді дауысқа бөлулеріңіз. Эйзи бүгін вокалды түрде кәдімгідей кішкене өсіп қалған сияқтысың. Рахмет. Рахмет, өнерлеріңізге рахмет. Көп-көп рахмет. Көп-көп рахмет. Рахмет. Енді тұрақты қазіретінде Толқын қаным, сізден де сұрайық. Енді Азамат өзінің әлемінде, өзінің кәдімгі балық өз суында жүзеді ғой. Тура дәл солай, Азамат өзінің суында кәдімгі еркін жүзіп жүр. Оған қосылып, Индирада кәдімгі қолдап, сондай бір Икемін тауып, бір әдемі, бір көрініс болды мен үшін. Мына Абай атамыздың бір жақсы сөзі бар ғой. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішіне құлық сақтап, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап деп. Кеп. Сондықтан мен сіздерге тек осы өнерде мына шығармашылық, Ізденіс тілеймін. Кішкене болса да өз шеңберінен қалыптасып кеткен сол өз табиғаттарынан сыртқа шығып өзгеруге ешқандай кедергі жасамаңыздар. Басқа да қырынан көрінуге тырысыңыздар. Өткені бұл шоу. Күнде бір тамақ жей берсең, жей берсең адам деген жалып кетеді ғой. Дәл сол сияқты басқа да қырынан сіздерді көргім келеді. Рахмет. Төлеген Мырза, демлеп қорытындылап жіберсеңіз. Жалпы әділ қазыларға ренжігі болмайды. Өйткені әрбір адамның өзінің талғамы бар, өзінің көзқарасы бар, өзінің жеткен білімі бар. Сондықтан ешқандай сынға өкпелуге болмайды. Әрбір сыннан не бір қадам көтерілесіз, не бір қадам түсесіз. Сондықтан айтылған пікірлерге бір сондай бір Кенірік көзғараспен қарау көрі өкпелемеңіздер. Ешқашанды ешкімге өкпелемеңіздер. Ал енді мұна бүгінгі сіздердің көрсеткен өнерлеріңізге мен үшін айтқанда маған ұнады. Маған ұмышы жалпы 91 өте ұнайды. Топ ретінде. Кезінде мен өзімнің пікірімді айтқан, өнер саласында көптеген көп жолдар бар.
әрбір өзінің қалағанын таңдай, сол жолмен жүреді. Я, сондықтан мен авторлық кешім Алматы болатын болғанында, маған ұсыныс айтқан, мен айтып осы 91-ды шақырыңдаршы, мен бір әнімді орындап берсін деп. Жалпы, мен кетіп тұрмын ғой. Бұл арада былай, жоқ, білем сіздің кеткеніңізді, бірақ айтсе де, сіз сол топтан шыққаныңызды мен де білем. Жалпы, жобада өздеріңіздің өнерлеріңізді ең биік деңгейден көрсетіңіздер. Рахмет, рахмет. Сахна сыртына шығарып салайық, бұл біздің кезекті жұлдызды жұбымызды. Изи және Индира Елемес. Рахмет барлықтарыңызға. Индира, бұл жолы көңілден шықты ма, Әділғазы пікірмен келісесіз бе? Келсем. Ойланпайым, келсем болды. Шоуды бастау қалай қиын болса, аяқтау да оңай шаруа емес. Соңғы жарқын жұптың дайындығы қалай болып жатыр екен, бірге көрейік. Сәлем, Қазақстан, қалайсыздар? Сүйікті әншілеріңіз үшінші турда. Өткен бағдарламада қанай мен біздің арамызда біраз келіспеушіліктер болды. Оған қарамай ең басты нәтижесі сәтті, жүлделі. Сондықтан қанай, енді сен мен тыңдауым керек. Әніме саны жұптанды одан қателескен сияқтым кейін. Өкіндігі отырмын. Қателеспеппін. Үшінші турда бізге берілген тақырып махаббат жайлы. Жалпы осы жоба басталғалы Айдардың қолдауы ерекше болды. Мен бәрі мықты ғой қазір. Мүмкін шығып кететін шығармыз деген сондай бір негатив ой келді маған. Сол кезде Айдар бірден айтты. Бас жүлдені аласың, соңына дейін барасың, артқа қайтпа, кіріс. Мен сені финалға бас жүлде алады деп жүрмін ғой. Деп, сен не көңіл күйің түсіріп кеткенсің? Мүлдем олай ойлама деп, қызыма да қарап, қасында жүріп, ән таңдау әсіресе, ән таңдау кезінде екеміз отырып, мұнау әнші Айдар, мұнау әнші деп мен оған, ой, мұнау ондай, анау мұндай деп, ол да өзінің пікірін керемет айтады. Сондықтан Айдарға ерекше рахметімді айтамын. Қазір желіде жақсы хит болып жүрген Алауың деген ән бар. Алауың әні Айдар Асқарбекке арналады. Енді үшінші турда бізден тек жақсы нәрсе күтесіздер болды. Так что алдыңа шайыңды, майыңды, наныңды дайындап қой, құлақ бізде болсын. Біз енді басқа орындаушы болғанымыздан кейін бұл әнге жаңа дем беруіміз керек. Сондықтан біз көп іздендік, қандай жанрда, қандай манерада орындасақ бұл әнді халық бірінші рет естіп жатқан сияқты сезім болады екен деп. Көңілден шығып тұр. Күшті. Халық өте жоғарғы деңгейді қолдап жатыр. Адамдар айтады ғой, бізге сендер жақсы келатысыңдар. Біздің қарсыластарымыз бар. Индира ханым мен Эйзи. Өйткені Эйзидің үлкен армиясы бар Қазақстанда. Біздің де қолдаушылары осал емес. Олар ке игіс болса, біздікі пигус. Жақсы көремін сіздерді. Қарсаңыздар, біздің жұлдызды жұпта дайын. Қарсы алыңыздар, қанай мен жарқын айқанайым.
жүру неге махан арман неге арман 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 Құрметті қазылар алқасын. Көрменің көңіл-күйі керемет біздің де. Ал сіздерге ше ұнады ма, Толқын ханым? Айтады ғой, басы қатты болса аяқ тәтті болады деп. Басында Жарқынайдың көңілі түсіп, қанай соның бабын табуға тырысып әбден. Соңында келген кезде бәрі тоймен бітті ғой әйтеуір, иә. Ең соңында ана гүлін лақтырып, мына жерде қыздардың барлығы жиналып, бір қыздың жас қыздың қолына түсеме десем, апалар мына жерде сайысқа түсті ғой. Бір апаның қолына түсті әйтер. Иә, ең басты бұл жерде екі жастың тіл табысқанын көрдім. Өте жақсы, керемет, көңіл күй сыйладыңыздар. Өнер деген осы мен қызық қой. Тек өздеріңізбен өздеріңіз болмай, мына осы жерде отырған қанша көрерменмен бірге жұмыс деп. Бізді осы процеске кіргізіп жібердіңіздер. Еркіндік, мына сахна деген әсіресе эстрада деген кезде бұл жерде қатып қалған дүние жоқ. Кәдімгі еркін өздерін ұстап, еркін биледіңіздер, еркін ойнадыңыздар, шынайы ойнадыңыздар. Кәдімгі мен сендім сендерге. Қанай тегі осы Жарқынайдың маған қашан я деп айтар екен деген соны баптап жүріп жан жағынан әйтер ізденіс жасап, әйтер ең соңына келген кезде Жарқынай, иә мен сені кімін деп кәдімгі уәде бергендей болды. Өте жақсы, өте көңілді. Басынан аяғына дейін мынандай бір кішкентай бір моноспектакль сияқты көрдім. Тамаша, көп рахмет. Дастан мырза. Диско шоу болды. Керемет шоу болды, маған шынымен де ұнады. Өте керемет қойылым болды. Басынан бастап гүлді нормально беруің керек еді ғой. Қайдағы жоқ, бір қызға беріп. Енді адасады ғой алдымен, сосын уже өзінікін тауып. Жоқ, менің ойымша басында бір қысылған сияқты болды, ұялғаннан басқа қызға бере салды. Әнді орындауларыңыз да маған ұнады. Әдемі бір үндестік қосып, сондай бір өздеріңіздің дауыстарыңызбен безендіріп жібердіңіздер да мына әнді. Ол әннің өзі де көңілді ән ғой. Сіздер өздеріңіздің қойылымдарыңызбен, дауыстарыңызбен, ерекшеленулеріңізбен тіпті әдемі қылып тастадыңыздар. Красавчиктер. Рахмет. Пікіріңізге. Төлеген мырза, енді Дастан мырзаның көңіл күйі диско болды. Ал сіздікі ше? Менің көңілім өте тойды. Өйткені шынында біріншіден өте танымал ән, әбден жастардың көңілінен шыққанын солай ма? Керемет танымал ән, маған да өте ұнайды. Ән орындағандары да керемет. Бүгін жалпы осы махаббатқа арналған ән болса, осы ән деп айтуға болады да. Керемет болды. Мен көңілімнен шықты. Жалпы өкініштісі бәріне 11-ді қоя берер едім. Мен көңілім өте кең ғой. Бірақ қолдан келмей қалаттым. Шын айтқанда мен мынау екі менің әріптестеріме, мен бүгінгі күнмен шектелемін ғой. Енді мен шақырылған Әділ қазыралы қасының мүшесімін. Бүгінгі күнмен мен шектеліп қаламын.
ешкімде өкпелеткім келмейді, бірақ енді амал жоқ. Біреуге 11-ді қойсам, біреуге 1-ді қою керек. Бірақ айтса да, мен жаным ашиды сіздерге. Иә, біздің дастан толқын сіздерге. Өйткені амал жоқ. Маған өте ұнады. Рахмет. Керемет. Сондай бір әсерлі болды. Толығымен қолдаймын. Рахмет пікірлеріңізге. Енді Төлеген мырза айтпақшы, сәлден соң қазылар алқасы расымен де қиналады, баға қояды. Себебі 11 жұлдызды жұп өнер көрсетіп болды. Иә, дәл солай. Және төрешілердің әділ бағасын естімес бұрын бүгінгі жұлдызды жұптардың өнеріне тағы да бір көз жүгіртейік. Жобасы. Біздің қатысушыларымыз дәл осылай жоғары деңгейде өз өнерлерін көрсетті. Иә, дәл солай. Ал енді қазір қазылар алқасының бағасын тыңдауға дайынбыз. Ереже бойынша 1 мен 11 арасында ұпайлар беріледі. Және айта кететін жайт, 1 ұпай 2 рет қайталанбайды. Сонымен махаббат тақырыбын бастап берген айрықша иммунитет егерлері Алмас Кішкенбаев және Татья Кабаладзенің жұбы. Дастан мырза, сіздің бағаңыз қандай болады? 10. Толқын ханым. 9. Төлеген мырза. 11. Керемет. 3. Келесі кезекте Ардақ Балажанова мен Аро жұбы. Дастан мырза, өзіңізден бастасақ. 2. Толқын ханым. 1. Төлеген мырза. 7. Көп рахмет. Рахмет. Бағаларыңызға Ержан Максим және Қарақат Башанова жұбы. Ең жас жұп. Дастан мырза. 5. Толқын ханым. 2.
Төлеген мырза? 8. Көп рахмет. Жаман емес. Ал енді Клара Төленбаева мен Әйгерім Тілеубек жұбы. Дастан мырза. 7. Толқын ханым. 8. Төлеген мырза. 9. Тамаша. Айри және Мәди Сыздықов. Келесі біздің жұбымыз. Дастан мырза. 8. Толқын ханым. 10. Төлеген мырза. 5. Жақсы. Келесі кезекте Маченский мен Зарина Омарова жұбы. Дастан мырза. 4. Толқын ханым. 3. Төлеген мырза. 3. Рахмет көп-көп. Али Оқапов пен Фариза Ескерместің жұбы. Қазылар алқасын сендірген жұп. Бағасы қандай болады екен? Дастан мырза. 6. Толқын ханым. 5. Төлеген мырза. 6. Жақсы. Ал енді Эйзи мен Индира елемес жұбы. Ал Дастан мырза. 3. Толқын ханым. 6. Төлеген мырза. 2. Керемет. Рахмет. Келесі жұп. Құрмаш Махан және Гүлсім Мырзабек. Дастан мырза. 11. Толқын ханым. 11. Төлеген мырза. 10. Тамаша. Біз жалғастырамыз енді Назарбек пен Аршат жұбына. Дастан мырза, берер бағаңыз бәрімізге қызық. Мына эмоция қызық болып тұр Дастан мырзаның. 1. Толқын ханым. 4. Төлеген мырза. 1. Көп рахмет. Жақсы. Және соңғы болып өнер көрсеткен Қанай мен Жарқынайдың жұбы. Дастан мырза. 9. Толқын ханым. 7. Төлеген мырза. 4. Тамаша, көп рахмет. Біздің төрешілеріміз қазылар алқасы өз бағаларын берді. Енді бұл негізгі бағаның 50% ғана қымбатты көрермен. Ендігі қалған жартысы 100%-дің сіздердің үлестеріңізде, құрметті студиядағы көрермендер. Иә, қымбатты көрермен, дәл сіздердің қолдарыңызда телефондарыңызды алып, экранда көрсетілген QR-кодпен дәл бүгін ұнаған жұпқа өз дауыстарыңызды берсеңіздер. Үлкен өтініш, қолдарыңызда. Бүгін жобадан кететін жұлдызды жұпты таңдау жүгі енді сіздерге түсіп отыр. Сонымен қымбатты көрермен, менің ойымша дауыс беруге бәріміз де дайынбыз. Ендеше кеттік. 5, 4, 3, 2, 1. Дауыс беру басталды. Бірмен өкінішке қарай қоштасамыз, қымбатты көрермен. Иә, дәл солай және ғалымжан қауіпті аймаққа түскен үштіктен бұрын екі тараптан да ең жоғары ұпай жинаған жұптың атын білуге дайын сияқтымыз. Сонымен, бүгінгі шығарылымның үздік жұбы. Құрмаш Махан, Гүлсім Мырзабек! Вау! Бір қошеметтеріңізді көрсетіп қойыңыздар. Жеңіске жақындатқан бір қадам құтты болсын, бірақ біздің жобада барлығы тез өзгеріп кетеді, сондықтан дайындалыңыздар. Иә, дайындалыңыздар. Рахмет, құтты болсын. Орындарыңызды сұрай беріңіздер. Бүгінгі қауіпті аймаққа аяқ басатын үш
жұп. Оларды жариялауға дайынбыз. Сонымен қауіпті аймақта. Маченский Зарина Омарова. Ортаға шықсаңыздар. Келіңіздер. Аталған үш жұптың біреуімен қоштасамыз. Екінші жұп. Сонымен. Келесі жұп. Қауіпті аймақтағы. Назарбек пен Аршат. Жігіттер ортада. Бұл қауіпті аймақтағы екінші жұлдызды жұп бар. Ал. Үштік деп айттық. Сондықтан да үшінші жұпты да ортаға шақырайық. Ержан Максим, Қарақат Башанова. Бүгінгі қауіпті аймақтағы жұптар дәл қазір ортада тұр. Яғни екі тараптан да ең төмен ұпай жинаған үштік осы. Иә. Өкінішке қарай. Ал кім жобада қалады екен? Дәл қазір үштіктің алғашқы жобада қалатын жұбын хабарлауға әзірміз. Сонымен жұлдызды жұп жобасын ары қарай жалғастыратын Назарбек Аршат! Құтты болсын жігіттер, сіздер жобада қаласыздар. Өте уайымдап кетті Назарбек пен Аршат, себебі расымен де қазылар алқасының тарапынан сын өте бір қатты болды бүгін. Дегенмен жігіттер жобада құтты болсын, келесі кезеңде одан да керемет қылып өнер көрсеттіген ойдамыз. Иә, Ғалымжан, біз енді ең-ең жауапты сәтке келіп жеткендейміз. Сонымен, сахнада үштіктен екі ғана жұп қалды. Екі жұптың бірі жобаны ары қарай жалғастырады, ал бірімен өкінішке қарай дәл қазір қоштасамыз. Иә, амал жоқ, жоба шарты осындай. Жобаны жалғастыратын жұп Маченский Зарина Омарова. Құтты болсын, иә. Өткен екі алғашқы шығарылымның нәтижесі бойынша эксклюзив иммунитет иегерлері Алмаз Кішкенбаев және Татья Кабаладзе. Енді әрине, бұл жерде Алмаз мырза, Татья ханым, өзге жұптар болса түсінер едім, бірақ бұл жерде ең жас жұп тұр. Алда бізде әлі бағдарламалар бар, жарыс енді ғана басталды. Әлі бар. Алмас мырза, Татья ханым, сіздер өз-өздеріңізді құтқара аласыздар келесі кезеңдерде. Осыны ұмытпағайсыздар. Қазір иммунитетті беріп қойсаңыздар, я, қимастық сезім басым. Бірақ бұл жарыс, байқау, оны да ұмытпағайсыздар. Әлде бәлкім керек болып қолар. Бірақ, көзім өлдіреген жас шыпқа да қара қойыңыздар. Шешім өздеріңізде. Алмас мырза, микрофон сізге өзіңізге ұсынайық. Ал енді дайын болсаңыздар. Біздің отбасы да Татья жауап береді. Ал, Татья. Татья, ойлана келе, сіздің жауабыңыз. Я, құтқарамыз, жоқ, иммунитет бізде қалады. Ребята, вы... Біріншіден айтқым келетіні, сіздер күштісіздер. Супер. Сіздер жассыздар. Бұл жобада болғандарыңыздың өзі қайда жатыр. Сіздер жұлдызсыздар. Проекте, вы звезды. Ол шапалақтап қойсаңыздар. Я, немесе жоқ. Құтқарасыз ба, құтқармайсыздар ма? Білесіздер ме? Өтінем, ренжімеңіздерші. Мен Грузияда екі баламды қалдырып, сіздердің елдеріңізге келдім. Қазақ тілінде ән айтып жүрмін. Сондықтан бұл жобада біз бірге жеңіске жеткіміз келеді. Егер мен бірге иммунитет беретін болсам, бұл... Білмеймін, кешіріңіздер, өтінем. Сүнікті, жауабыңыз сүнікті. Алмаз Кішкенбаев пен Татья Кабаладзе түсуге болады, себебі алдағы кезеңдерде иммунитет әлі керек. Өкінішке қарай бүгін Ержан Максим және Қарақат Башанова мен қоштасуға мәжбүрміз. Расымен де сіздер жас болсаңыздар да жарқырап үлгердіңіздер, сондықтан да еш мойымаңыздар, қазірдің өзінде сіздер нағыз жұлдызсыздар. Солай емес пе, қымбатты көрермен?
Дәл солай әлі де болашақтарыңыз жарқын болады. Жобалардың талайы, байқаулардың талайы сіздерді күтіп тұр алда деген үлкен үміттеміз, сенімдеміз. Қамжемеңіздер бәрі жақсы болады. Сонымен жарыс қыза түсті. Алғашқы жұлдызды жұппен бүгін қоштастық. Ал келесі кезеңдер қалай болады екен? Аман сау болыңыздар, қымбатты көрермен. Иә, сау болыңыздар. Баланың беді қатайғанша, оған ешкім көмек бермейді. Иммунитетін бермейді. Жоқ, иммунитетті емес әңгіме. Мен жалпы айтып отырмын да, ұғымда. Бел қатайғанша ешкім көмек бермейді. Өйткенде көмек беретін болса, ары қарай өз қадам басуға ұмтылмайды. Ұмтылмай қалады. Бұл жерде қандай жағдай болғанда да, не болғанда да, болған нәрсе болды, қайырлысы болды. Ең бастысы, ештеңе өкінбеу керек. Әрине, сізге оңайсыз, жеңіп алғаннан кейін айта бересіз. Ұшында рахмет, құттықтаймыз. Болды енді. Дауыс беру аяқталды, шешім шығарылды. Ержан сахна сыртында, Қарақат осында. Татья әлі де өзін кінәлап жатқандай іштей. Татья, қамжемеңіз бәрі дұрыс. Мүмкін ол иммунитет болашақта сіздерге де керегі тиіп қалар. Я, ешкім жобамен бұл бастап құшақта қоштасқысы келмейді. Сондықтан Алмас, Татья, барлығы жақсы. Қарақат, жаным сол, алдағы өнер жолына саған үлкен сәттілік тілейміз. Сен әлі әлемге Қазақстанды танытатын болашақта Ержан Максимді да қолдаймыз, екеуі де өте өнерлі, талантты жастар. Бәсеке енді қыза түскен сияқты, ал келесі шығарылымның тақырыбы кино әлеміне саяхат. Яғни саундтректер, дайындалыңыздар, көрермен сіздерді асыға тағатсыздана күтеді. Ұлттық арнада ең үздік музыкалық жоба «Жұлдызды жұп». Аман сау болыңыздар, қоштасамыз.